Жамбыл облысында айдын көлдердің мәселесі өршіп тұр. Осыдан 10 күн бұрын жаңалықтарымызда балықсыз қалған шаруаның мәселесін көтерген болатынбыз. Енді тағы 10 шақты көлге су жетпей құрғап жатыр деген шағымдар түсуде. Аймақтағы айдындардың құрғап шаруашылықтардың шығынға батуына не себеп? Әріптесім Мерей Байет анықтап көрген еді. Бұл көрініс жамбылдық балықшылардың былтырғы шығына, қысайларында тоғандарға келіп тұрған су тоқтатылып, каналдар жабылған, салдарынан тонналап балық қырылған сәт. Жамбыл және Байзақ ауданындағы 10 шақты көлде осындай жағдай. Бүгінде кейбірінің табаны мүлдем құрғап, ішін ну қамыс басқан. Еңбегім еш кетті ме дегендердің бірі Руслан Изделипов. Қазір балықшы қаржы жұмсап, шабақ өсіруге қорқып отыр. Себебі жаз ортасында су болмаса, шығын үстіне шығын болғалы тұр. С 4 метров у меня глубины осталось у меня. Көлшіктерді жергілікті биліктен балық өсіреміз, шаруашылықты дамытамыз деп жалғалған едік. Бірақ су бірде бар, бірде жоқ. Су тұрақты болмаса, тақыр жерді алғанмен бірдей. Былтырда осынай қиындыққа тап болғанбыз. Ол кезде тереңдігі 4 метр судан бар жоғы 8 сантиметр ғана қалған. Енді су жеткізу үшін әр текше метріне қаржы төлеу керекпіз. Ол тиімсіз, әрі тым қымбатқа түседі. Бұл көлшіктерге су қаз сушар мекемесіне қарасты каналдармен жеткізіледі. Берілген күннің өзінде суды жеткізу ақылы болмақ. Ал облыстағы жауапты орган проблемамен жақсы таныс, бірақ амал жоқ, өйткені су арналарында жөндеу жұмыстары бітпейінше көлдерге су бармайды. Мәселе бар. Канал жөндеуіне байланысты бүгін су бере алмай отырмыз. Мүмкіншілік жоқ. Ол обходной канал салудың өзі бір қалай ақша тұрады мысалы. Мысалы 5 километр болса, жанынан 5 километр канал қазу керек. Оған сметада қаралмаған кезінде су тартылып жоққа айналған 10 көлшікке су тек каналдар жөнделіп біткеннен кейін ғана берілуі мүмкін. Оның өзінде егіннен артылса ғана. Сондықтан балықшылар жаңбыр мен қар суына қарап, күзге дейін күтуге мәжбүр. Мерей Байет, Алматы арнасы, Жамбыл облысынан.